Көрермендер, сендермен қалайсыздар? Мен бүгінгі видеода жабайылардың өмірін екінші бөлімін түсіріп жатырмын. Сіздерге ұнаса, лайк басыңыздар, комментарий кетіңіздер, подписаться, қызыл кнопканы басыңыздар. Және менің қасымда Рома KZ, амандасып қой. Сіздермен мен, Рома KZ. Міне, достар, достар, бұл деген басқа Майнкрафт, бұл сіздерге айтқан Мастеркрафт, достар. Және біз мен айскрим видеосын түсіретін боламын сіздерге. Онда лайк басыңыздар, бірақ ол бағандай бір апта өткесін түсіремін. Ал кеттік, достар. Бірінші бөлімінде, жабайылардың бірінші бөлімінде мен деген дым істей алмаған едім ғой, енді қазір істей аламын. Так, мына бұзайық. Ал кеттік, ал бастайық. Істеп керек. Мен көреміз ғой. Сондай жинақтырып. Достар, ұнаса, лайк басыңыздар. Жабайылардың өмірі, сіздер де түсіріңіздер. Ау, айта бер. Қояндарды? Иә. Қояндар, ты че, қояндар неге қарап жатырсың дейсің? Көз қызыл. Е, қайда? Е, бана кокос тұр ғой, бұзып алайыншы, осыдан пешін жасап алармын. Кокос? Кокос деген кокос па, білмеймін. О, қарағым. О, тут таптым. Е, бағанаған бойым жетпей қалды. Жүр, кеттік. Екеуміз енді жердің астында тұрамыз, а? Жетіп. Біз жердің астында тұруды жақсы көреміз. Давай, жердің астына алайық. Мен түсіне қоймын. О, қарбыз. Түсі бұзып жатырмын. Түскен. Қой тұр. А, мен білемін. Так. Піскен, піскен. Так, мен бүйтейін. Так, мен қояйын. Қояйын, так, и лопата істейін. Как күте тұр, мен жер қазам. Екеуміз жердің астында тұрамыз. Қайта болдым. Сен қой таба бересің ба? Так, кеттік, ал бастап. Қазуды бастай беремін мен. Ё-моё. Негізі, короче, анау өткізген бізді қазып. Е, бірақ қой деген жүнін тапшы ше. Сен жүре бересің, жүре бересің ба сөйтіп, қойдың жүнін таппайсың ба, не қылсың? Өзі лопатам сынады қазір. Мақсат мен Ей, Мақсат лиштар ол деген көп ұқсап та содан үйренетін. Біз деген Е, міне, міне. үйрендік. Е, 56 құм тапылды. Енді бұны былай қарай лақтырып жіберемін. Е, құмы ағаш емес. Так, міне. Че-то ана верстакты енді бұзып алып та ішіне қояйын. Е, сосын фонарик керек. Ана қағадан таба алмадым. Мен қайдан білейін. Фонарик табу керек әйтеуір. Е, екі диван істейтін не жасап қояйын, айтпақшы. Е, бүйтіп, бүйтіп, бүйтіп. Екеуміз жататындай. Так, міне. Так, мына жерге дивандарды осындай заттар қоямыз. Достар, ұнаса, лайк басыңыздар. Так, мына жерге енді пеш қоямын сосын. Так, мына жағын бүйтіп қояйын. Так, мынаған да біреу қояйын сосын. Так, мен тас бұзайын, айтпақшы. Кирка алайын. Уж киркаң екі болып кетті. Так, енді жерді қазып болдық енді, енді. Так, іздейтін боламын тас. Е, міне, тас таптым уже. Так. Так, енді былай бұзайын. Че там, бұзып жатсың ба? Мен 12 ағашты қосып. 12 ағаштан басқа дым жоқ. Неше бірдеңе бұзып істесейші. Қой ана. Ағаш. Тамақ Ағаш. іздеп ма, тамақ? Сен тамақ іздепсің ғой, да? Иә, алып. Е, сен менен адасып кетпей қазір. Қарбызым. Білем піскен екенін. Менің көрермендерім де біледі. Түбіне түспей де қалатын бар ғой. Піспей де қалатын бар дегенде. Білмеймін енді, ондайды естімеппін. Так, так, мен де есік жасамай ақ қояйын. Ол тағы. Ей, фонарик іздеші сен, үңгірге кіріп. Не болды, әлі дым істеп жатқан жоқсың ғой? Иә, не істедім? Так. Так. Достар, сіздерге ұнаса, лайк басыңыздар, комментарий жазыңыздар. Неге айта бересіз деп жатқан шығарсыздар, ә? Кеттік енді. Не істейміз? Так, енді қай жақты бұзамыз, е? Че там, қай жақты бұзамыз? Жүр, жүр, менің артымнан жүр, мен білемін үйді. Жоқ. Так, жоқ. Иә. Бүйт, бүйт, бүйт. Так. Сен вообще диван тапқан жоқсың. Е, оны мен қоса. Үш күн тауып алдым мен. Бір диван жасап алдым. Вах, қашып кетті анау. Ой, бұзбай ақ қой менде. Өлтірмей ақ қой менде. Не бар? А. Ол бір диван да, оны да бір диванға жатады. Маған пешін жасауға болады. А, негізінен қарным ашып еді ғой, мен тамақ жеп алайыншы, айтпақшы. Тамақ қазір столға қоя тұрайын. Так. Не шығып кеттің? Ё-моё, достар, менде қатып кетті. Ё-моё. Достар, менде осы қатып кетті. Тоқа. Достар, осымен видео аяқтайын, кешіріңіздер. Сіздермен болған мен, Хакер KZ, және менің қасымдағы Рома KZ. Достар, осымен видеоны аяқтаймыз. Сау болыңыздар. Енді келесі бөлімін, үшінші бөлімін келесі видеода түсіретін боламын. Аман сау көріскенше сау болыңыздар.